мен бұрын туризмде көп жұмыс істегенмін, енді ар бері көп шетелге шығып өзім жүрген, бірақ енді өзім күйеуімді Алматыда кездестірдім. Жолдас қызымыздың туған күнінде соған күйеуге шықтым. Бірінші жылдары біз ар бері мына Қазақстан, Испания екі мемлекеттің арасында ұшып жүрдік. Күйеуімнің де көп жұмыстары болды, неде мына Астана жақта, Алматы жақта. Вот. Ал енді мына уже 10 жыл болып қалды. Испанияда отырмыз. Гүлнар Османалиева 20 жылдан бері Испанияда тұрады. Испан жігітіне тұрмысқа шыққан. Жат жерге келін боп түскенде іштей бір қобалжу болды. Бірақ келген жері осы елге тез сіңісіп кетуіне көп көмектесті. Бұлар енді көп море продукт жейді. Біз енді қазақтарына ет жеп үйреніп қалғанбыз ғой, сол қазақтың тамағын сағынамыз. Бірінші жылдары. Ал енді мына кейбірде мынандай күйеуім мамасы бір лангустин пісіріп, өзінің ана море продукты, асминогтарын пісіріп жатса, соның иісі маған ұнамайтын. Қашып кететінмін кухнядан. Бұрын біз бір қаз пісірген кезде мен күйеуім қашып кететін далаға. Біз оны ұрсамыз, но білесің қандай жақсы иіс деп, ана қазының иісі шығып пісіп жатқан кезде анау қашып кетеді далаға. Ал қазір ол да жақсы көреді қазыны. Гүлнардың үш баласы бар. Бір қыз, екі ұл. Қызының аты Махаббат. Мадрид әуежайындағы атақты дьюти фри дүкенінде жұмыс істейді. Үлкен ұлының аты Тимур Мигель. Биыл мектеп бітіріп, жоғарғы оқу орнына түсті. Кіші ұлы Энрике Айвар 15-те мектепке барады. Қазір Қазақстанда болсақ, ет асып қонақ күтіп жататын едік. Енді Испанияда болған соң кішкене испанша күтіп жатырмыз. Испанияның еті біз үшін, мен үшін деп айтайыншы, мен үшін енді Қазақстанның еті дәмді деп ойлаймын мен. Испанияның етіне қарап. Испанияға алғаш келгенде өзіміздің тамақты қатты сағынатынбыз. Әсіресе біздің етті айтсаңызшы, мәнтінің жөні бір бөлік. Бір қызық айтып берейін, мына жақта бізде бұрын мантабарка жоқ болатын. Елге бірінші рет демалысқа барғанда сол ыдысты сатып алдым. Оны Испанияға итшілеп жүріп әрең жеткіздім. Дәуін алып алғам ғой, шабаданға сыймайды, сосын қолыма ұстай салдым. Ал енді Амстердамға келгенде әуежайдан өткізбейді. 3,5 сағат тергеп тексерді. Тіпті рейске кешігіп қала жаздадым. Кедендегілер мынаған ішімдікті қалай дайындайсың дейді. Олар сыра қайнататын ыдыс екен деп ойлапты. Әйтеуір интернеттен мәнті пісіретін ыдыс екенін көрсетіп жатып әрең өттім. Сол кезде енді ешқашан мантаварка әкелмеспін деп ем. Қайдағы? Кейін өзіме тағы біреуін әкелдім. Бір досыма да әкеп бердім. Үйде мәнті жасаймыз дегенде улап-шулап бәрі келеді. Бұл жақта теңіз тағамдары көп. Жеміс жидектің, испан шарабының түр түрі бар. Бірақ бізге бәрі бір сол өзіміздің қазы мен мәнтінің дәмі жетіспей тұрады. Үйде ши бауырсақ, шелпек пісіреміз. Қатты жақсы көреміз. Ал құртты Қазақстаннан келген қонақтар алып келеді. Олар бізде не әкелейік деп сұрағанда, шай, құрт және жент әкеліңіздер дейміз. Просим құрт и мы просим жент. То есть это, наверное, три такие вещи, которые мы постоянно просим. Тебе манты нравятся, Сынок? Да, да. Да? Вот расскажи, как тебе нравится. Классно, много уже манты кушали эти годы, да? Да. Ну, хорошо, с колбасином. Да, с колбасином. Колбасин – это тыква. С колбасином, да? Енді мына балаларымыз мына Европада тұрған соң мына испанша сөйлейді таза, ағылшынша сөйлейді таза. Орысшаны да үйретіп жатырмыз. Қазақша енді кішкене кішірек кезінде қазақша сөйлеп үйретуші едік. Қазір қиын болып кетті. Бірақ енді мен ана кел, отыр, тамақ іш, ана команданы беріп тұрамын ғой, отыр, қолын жу, қолын сүр, тамақ іш, оның бәрін түсінеді. Енді әр қазақтың үйінде Абай атамыздың кітаптары бар болу керек деп ойлаймын. Мына бізде де осындай кітаптар бар. Мына біз енді бұл кітаптарды қазақ тілінде, орыс тілінде оқығанбыз, а мына кітаптар испан тілінде. Мына балаларымызға әдей алғанбыз, балаларымыз оқысын деп. Мынау Абайдың қара сөздері. Мынау Қазақстанның тарихы туралы кітабы.
Гүлнар шетте жүрсе де қазақтар өз тілін ұмытпаса деген ниетпен қазақ тілі курсын жүргізеді. Қазақ әуендеріне құлақтары үйрене берсін деп хор үйірмесін ашады. Алайда бүкіл әлемді жайлаған індет кезінде бәрі жабылып қалады. Қазір тек онлайн сабақтар өткізеді. Мына қамзолды Қазақстаннан алдырттық. Қолдан тігілген, өте сапалы. Мына тақияға қараңызшы, қандай әдемі. Маған құйып қойғандай, иә? Бұрын Қазақстанда той томалақта осындай тақия қамзол беруші еді ғой. Сол кезде түсінбеген екенбіз. Керісінше, шетелдік киім алғымыз кеп тұратын. Еуропаға көшкеннен кейін осындағылар сендердің ұлттық киімдерің, әшеке бұйымдарың қандай деп көп сұрайды. Содан еуропалықтарға қазақтың бар сұлулығын көрсеткім келді. Қазақстан дегенде бірден біздің ұлттық киім көз алдарына келетіндей болса деп ойладым. Бірде Эйфель мұнарасы мен Триумфалды арканың жанында фотосессия жасадық. Сол жердегілердің бәрі туристі бар, басқасы бар. Сізбен суретке түсуге бола ма? Бұл қандай киім деп сұрап жатты. Мен Мадридтің қазақтарының бәрін басын қосып отырғанда ұялмай айтсам болады. Вот мен өзім осының бәрін бастағанмын. Мына көп жыл бұрын біз жиналамыз, мына Наурыз неден сурет жібереді Қазақстаннан. Қараймыздағы ойлаймыз, бізді жасайық та мына тәуелсіздік күні бар. Наурыз бар, сонымен қазақтарға айтамыз, жиналайық деп жиналамыз. Бұрын аз болдық қой, бір 10-15 адам болған кезде 20 адам үйге сыйып кететінбіз. Ал көбейген сайын кафеден жасайтын болдық, бір кафе ресторандардан. Одан ары көбейген сайын, мына қаланың сыртында, мына бізде мына Толедо деген қаланың жанында музей бар. Музей народов Сибири и Центральной Азии деп аталады. Сол жерде біздің қазақ үйі бар. Қазақ үйдің жанында қазанға палау жасаймыз, бауырсақтарымыздың бәрін пісіріп алып келеміз. Сол жерден даладан наурызымызды өткіземіз. Осындағы бар қазақты біріктіріп жүрген Гүлнар наурыз мерекесін өткізу үшін де біраз жүгіреді. Мұндай ірі мәдени іс-шараларды өткізу үшін белгілі бір мекеме ретінде тіркелу керек екен. Осындағы қазақтар жиналып, Испаниядағы қазақ диаспорасы деген ассоциация құрады. Ресми түрде Испания әділет министрлігіне тіркеліп, құжатын алады. Бәріміз мына Испаниядан бірге мына Францияға, Парижге қазақтардың құрылтайына барып келгенбіз. Сол жерде мына Мустафа Чоқайдың ескерткішіне барып гүл салдық, Абай атамыздың ескерткішіне барып гүл салдық, Парижде Парк поэтов деген, соның ішінде біздің Абай атамыздың ескерткіші бар екен. Мына Парижге Европаның қазақтарын құрылтайына барып келгенбіз. Сол үшін әдей мына шапанды өзім тіктіртіп, сол Қазақстаннан алдырттып едім. Осындай мына қазақтың шапаны. Дизайн енді интернетпен іздеп, бір Айсұлу деген бір әйелді таптық. Соның тіккен заттары бізге өте ұнады. Сомен сөйлесіп, соған әдей заказ бердік. Мына камзолды сол құрылтайда бәрімізге мына отандастар қоры деген организациямыз осындай сыйлық берді. Соны сояқтан киіп келген камзолымыз. Осындай мен әдемі. Қазақтардың мейрамдары болған кезде, Наурыз болған кезде осы қазақтардың киімін киіп шығамыз. Әсел Мадридтен 7 сағаттық жердегі Бильбао қаласында тұрады. Қасында Қазақстаннан қыдырып келген інісі бар. Бүгін екеуі арнайы Гүлнарға амандасып кетуге келіпті. Мені қызымды,
мынау менің ұлым, үлкен ұлым Тимур деген бар. Мынау менің ағамның баласы. Қазір Испанияда тұрады, Испанияда жұмыс істеп жатыр. Бала шағасында көшіріп әкелген Испанияға. Менің есімім Азамат. Алматы қаласында туылғанмын. Қазір осы Мадрид қаласында бір жыл болды. Испанияның жалпы компаниясында жұмыс істеп жатқаныма. Логистика бойынша компания жалпы жұмыс қызмет атқарады Европа бойынша. Жалпы жұмыс жақсы, өзіме ұнайды, бірақ елімді сағынамын. Мынау біздің келініміз Айнура деген азаматтың жолдасы. Мынау Еркетай деген қызы, тағы да бір қыздары бар, енді оны апаларымен қадыр кетіп келді. Ол кішкентай, 5 айға келген жоқ. Мынау біздің Асиямыз, анау күні құрылтайға барып келіп едік қой, Парижге. Сен суретін көргенсің, Бильбао деген қалада тұрады. Мұны бүгін келіп, мына қонаққа келіп, жиенімен. Сол, рахмет. Испанияда тұрғанына уже 8 жыл болып қалды ғой. Өзінің бір тамаша семьясы бар, екі баласы бар. Бильбауда мен болғам, тоже бір екі рет барған. Жалпы әдемі қалай екен. Ішеміз, кофе ішеміз бар. Қонағымызға береміз көкені. Азаматтың Испанияға келгеніне бір жылдан асты. Ол Гүлнардың туған ағасының ұлы. Көбіне іс сапарда жүреді. Отбасы Мадридте тұрады. Отан оттан да ыстық дейді ғой. Сол себептен әрине отаныңа барып тұрғым келеді. Бірақ енді мен 4-5 жыл болам деп ойлаймын әлі. Соңында елімде болатынын нақты білемін. Мынау Мадридтің Гран-Вия деген көшесі. Гран-Вияны аударсақ, это как главная улица. Енді Алматымен салыстырсақ, Арбат сияқты көше ма, Достық Плаза деген көше ма. Енді бұл көшеде өте көп магазиндер бар, театрлар бар. Сол үшін осы жерге көбінесе туристер келеді. Мынау испанская невеста. Вот. Тамаша бір тойдың үстіне келіп қалдық. Испанияда тойға ең жақын адамдарды ғана шақырады. Адамдар аз болады. И тойды екі жағы бірігіп, бір той жасайды. Бұл жерде енді қал мал деген жоқ Испанияда. Көбінесе тойларды қызбен жігіт өздері төлейді. Шеттегі бар қандастың басын қосып жүрген Гүлнардың бойынан қазақылығы көрініп тұр. Бауырмалдық, ағайынгершілік, қонақжайлылық қазаққа тән қасиеттер ғой. Адам сыртта жүргенде туған топырақтың қадір қасиетін ұғына түседі. Жоқ, отанды ұмытуға болмайды. Енді ол қазақ деген қанымызда ғой. Біз енді 100% қазақпыз, Қазақстанымызды жақсы көреміз. Қазақстанымыздың тәуелсіздігі мәңгілік болсын. Қазақстанымыз көркейе берсін. Сәлем, менің атым Зарина, мен Семейдемін, ән қазір Амстердамда тұрамын. Зарина 2005 жылы отбасымен Астанаға көшіп келеді. Келесі алысымен Дубай қаласына оқуға кетеді. Оқуын біткен соң елге қайтады.
біраз уақыт Астанада экономикалық зерттеулер институтында жұмыс жасайды. Ал 2015 жылы Амстердамдағы Фрай университетіне магистратураға түседі. Амстердамда тұрып жатқанына 7 жылдай болды. Мен PVH компаниясының Еуропадағы штаб-пәтерінде жұмыс істеймін. Оған Томми Хилфигер және Келвин Клайн брендтері кіреді. Қаржылық жоспарлау жағындамын. Бүкіл коллекцияның шығу барысына да жетекшілік етем. Hi. Hi. Can I have a black coffee, please? Yeah, absolutely. Thank you. Зарина жақындармен күнделікті хабарласып тұрады. Өзінен кіші сіңілісі биыл тұрмысқа шықты. Өзі елге жиі барып тұрады. Я вам скажу, что даже если я уже Мен ес білгелі елден жырақта жүрдім. Шетелге көп шықтым. Бірақ бәрібір өз туған жерімді сағынам. Өз еліңнен алыста жүргенде ғана өз ұлтыңның қасиетін түсінесің. Біз соншалықты қонақжай, досқа адал елміз. Бұл жақта Наурыз мейрамын 16 желтоқсан тәуелсіздік күнін ылғи атап өтеміз. Мен Қазақстанда тудым. Қазақстан менің отаным. Бәлкім көбіне шетте жүрген соң менің қазақшам жақсы емес шығар. Оны білем. Бірақ өз тілімді міндетті түрде үйренем. Өте жақсы емес. Ақмарал, мен сендерді жақсы көремін, сағындым. Амстердамға келіңдер. Сәлем, Қазақстан. Менің атым Шыңғысхан Қазақстан. Және мен Бондиннің басты директорымын. Менің офисіме қош келдіңіз. Шыңғысхан Қазақстан дегенде елең ете қалдық. Қазақстан Шыңғысханның әкесінің аты. Өзі Астанада туған. Әке шешесінің қала сыртында кішігірім шаруашылығы бар. Солардың ізін жалғап, агробиолог болам деп Нидерландыға оқуға түседі. Бірақ бір күні лабораторияда тұрып бұл істің өзінікі емес екенін түсінеді. Жаңаша, басқаша бір керемет дүние жасағысы кеп, мамандығын түбегейлі ауыстырады. Сөйтіп, Хан университетінің халықаралық бизнес факультетіне қайта оқуға түседі. Университетке келген күні алғашқы лекцияда қазіргі бизнес серіктесім Макс екеуміз осы жоба туралы ақылдастық. Қоршаған ортаға зияны жоқ қандай дүние істесек екен дедік. Екеуміз де электровелосипедке тоқтадық. Бұл кәсіпті бастарда екеуінде де қомақты қаржы болмаған. Студент болған соң қосымша табыс табу үшін Шыңғысхан мейрамханада ыдыс жуатын. Макс даяшы болатын. Бірінші тапқан табыстарын осы бизнестің бастауы болсын деп соған салады. Кейіннен жас кәсіпкер ретінде мемлекет тарапынан грант ұтып алады. Кірісінен шығысы көп кәсіп болған соң, ол ақша да аздық етеді. Қиындықтар көп болады. Сөйтіп инвестор іздеп табады. Содан кейін ғана барып, істері ілгері жылжи бастайды. Бұл жай велосипед емес, бәрі электрический. Гагада бізде 250 велосипедтер бар. Адамдар оларды біздің приложениемен іздеп алады. Бізде сонда электрокарго велосипед бар, оның ішінде көп батарея, сонымен қалаға адамдар барады, батареяларды менять етеді, содан кейін мұнда келеді, оларды зарядкаға қояды, бәрі батареялар зеленый энергиямен заряжать етеді, велосипедті сіздерге көрсетейін, олар Тайландта жасалған. Ішінде GPS бар, сондықтан біз білеміз, қай жерде велосипед тұр,
қанша батареясы бар, бәрін білеміз. Және жаңа модельдерді біз рынокқа әкелеміз. Шыңғыс хан велосипедтің дизайнын да өзі жасайды. Жатпай тұрмай ізденеді. Бірнеше нұсқасын жасап көреді. Әсіресе сапасына мән береді. Қай жақтан шығарған тиімді екен деп бүкіл Азия елдерін аралап шығады. Сөйтіп Таиландқа тоқтайды. Біз қазір Голландиядан бөлек оңтүстік Еуропа рыногына шықсақ дейміз. Оған қоса Қазақстанды да қарастырып жатырмыз. Мен Қазақстан рыногын зерттеу үшін елге бірнеше рет барып келдім. Ол жақтан да көп адам хабарласып, біздің осы бизнесті дамытқысы келеді. Өйткені бізде бәрі бар, тәжірибемізде аз емес. Қазақстанда өзіміздің филиалымызды ашатын шығармыз. Сол жағын қарастырып жатырмыз. Немесе франшизамызды сатамыз. By the way, on that day, actually, I'm going to be in Amsterdam probably to meet the peddler guy. But this is like making it really difficult to meet up. I don't know. I think I will just cancel my flights. Yeah, yeah. Jenny said, why don't you just split up? So yeah. No, that's not possible. Yeah, I think so too. На данный момент у нас более 20 человек в команде. Қазір біздің командада 20 адам жұмыс жасайды. Осы жылы жұмысшы санын көбейтсек дейміз. Менің серіктесім Макс, ол көбіне күнделікті іске асатын операцияларды қадағалап отырады. Жаңа клиенттерді базаға енгізу, келіссөздер жүргізу, қосалқы бөлшектер мен жаңа велосипедтерге тапсырыс беру сияқты жұмыстармен айналысады. Ал мен көбіне менеджмент жағынан жауаптымын. Қосымшаны жақсарту, маркетинг менің мойнымда. Ну и маркетинг тоже. Бұл базада біз велосипедтерді ремонт жасап аламыз. Менің артында велосипедтерді олар механика барады, сосын оны жинап-жинап біз қалаға қоямыз. Батареясы 80 километр жүріге жетеді. Бұл Амстердамнан Роттердамға дейін сонда дистанциясы. Көрсетейін қалай біз ремонт жасаймыз велосипедтермен. Біздің механикамыз Кошик, Индиядан келген. Hi Кошик. Hi. How's it going with the bike? Are you fixing the wheel? Yeah, it's working out well. It was just getting a bit stuck over here. Еуропада елдің бәрі велосипедпен жүреді. Неше түрі бар? Бонди компаниясының қызметкерлері бұзылған велосипедтерді сол тұрған жерінде жөндеп кетеді екен. Олар арнайы құрал саймандарын салып алып жүреді. Басқа компаниялардан ерекшелігі де сол. Бұл да қазақ баласының ойлап тапқан жаңашыл концепциясы. Бұл велосипедтерді бізге адамдар өздерінің бұзылған велосипедтерді бізге әкеледі. Содан кейін жөндейміз, және мектептерге апарып, малай мүші отбасыдардан да балаларға береміз, және бәрі тегін. Голландиялықтар біреумен бір жерге барып шай ішсе, ақшасын міндетті түрде бөліп төлейді. Шыңғыс ханның шетелде жүріп кәсібін дөңгелетуіне қазақылығы да көп көмектесті. Ол өзінің ұлттық болмысын бизнесте де өте тиімді пайдаланды. Бизнес кездесулерде Шыңғыс хан мәрттік көрсетіп жатса, шетелдіктер кәдімгідей аңтарылып қалады екен. Бизнес бәрібір коммуникацияны талап етеді. Ал қазақтың табиғаты қай жағынан алып қарасаң да осы. Қайда жүрсе де қазақылығын ұмытпаған Шыңғыс хан түбінде өз еліне қайтатынын қадап айтты. Жай ғана қайтып келмей, жағдайы жоқтарға кәсіпкерлік университетін ашпақшы. Келесі бағдарламада көретіндеріңіз. Испандықтар келеді, оларға біздің пешбармағымыз ұнайды. Канададан келеді қазақтар біздің жалауымызды көріп. Қалайсыз? Бұрын елде тұрып бағаламаған көп нәрселерді шетте тұрып бағалайсын. Әкешім жатқан жері Қазақстан,
жан жубайымның әкешісі тұрып отқан жер Қазақстан. Біз аңсаймыз.